эфирдегі жаңалықтарымыз өзіміздің жалғастыруда. Студияда сіздермен бірге Эльвира Иванова және сурд аудармашы әріптесім Шырын Қожбанова. Армысыздар. Қазақстанның дүниежүзілік сауда ұйымына кіруі ұзақ жылдар бойғы табысты өркендеудің нәтижесі. Америкалық саяси элитаның пікірі осындай. Қазақ елі қол жеткізген тарихи оқиға Вашингтондағы стратегиялық және халықаралық зерттеулер орталығында өткен жиында жан-жақты талқыланды. АқШ-тың сауда министрлігі мен АқШ Қазақстан іскерлік қауымдастығының басшылығы және өзге де сарапшылар еліміздің көптен күткен жемісті еңбегін жоғары бағалады. Мұхиттың арғы жағынан тілшіміз Жігер Сәрсен толықтырады. 20 жылға жуық жалғасқан келелі келіссөздердің жемісті нәтижесі. Қазақстан дүниежүзілік сауда ұйымының толыққанды мүшесі. Көптен күткен тарихи оқиға америкалық сарапшыларды да бейжай қалдырған жоқ. Вашингтонда бас қосқан саяси элита қазақ елі үшін маңызды адамның салмағын саралап, байыбын бағалады. Қазақстанның дүниежүзілік сауда ұйымынан табылуы ел экономикасына қосымша тыныс берудің тиімді жолы. Көпшіліктің ортақ ойы осыған саяды. Қазақстанның дүниежүзілік сауда ұйымына қосылуын америкалық іскерлік орта қуана қарсы алды. 2-10 жылдыққа созылған қызу пікірталастар мен табанды талқылаулар өз жемісін берді. Қазақстандық тарап ұйымның бір мүшесі АқШ-пен де қыруар келіссөздер жүргізді. Енді мол шаруа артта қалды. Еңбектің зейнетін көретін кез келді. Америкалық саяси элита мұны қазақ еліндегі экономикалық өрлеу мен қажырлы дипломатияның нәтижесі деп атады. Біз Қазақстанның дүниежүзілік сауда ұйымына қосылуы елді одан әрі табысты жолға бастайтынына сенімдіміз. Бұл мүмкіндік Нұрсұлтан Назарбаевтың мемлекетті дамытудың 2050 жылға дейінгі стратегиясын сәтті жүзеге асыруға қолғабыс етпек. АқШ-тың сауда министрлігі Қазақстанды көптен күткен жеңісімен құттықтай отырып, өзара қарым-қатынасты арттыруға айрықша қолдау танытпақ. Қазақстанның Doing Business рейтингісіндегі сатысы жоғарылып келеді. Дүниежүзілік сауда ұйымына енуге мұның да мол пайдасы тиді деп есептейміз. Енді осы мүмкіндіктерді пайдалана отырып, екі елдің бизнес серіктестігіне жақсы орта қалыптастыра білуіміз қажет. Халықаралық құзырлы ұйымның мүшесі атану Қазақстан үшін ең әуелі сыртқы сауданың көкжиегін кеңейтпек. Шетелдік инвесторлармен өзара ықпалдастықты арттыруға сеп болмақ. Бүгінде біздің ел әлемнің 185 елімен сауда саттық жүргізсе, соның 90-ы дүниежүзілік сауда ұйымының құрамына енеді. Демек, бұдан былай алыс-берісті қай жағынан болсын еркін, әрі ортақ талаппен дамыта түсуге ерекше мүмкіндік бар. Бұл өз кезегінде қазақ-америкалық әріптестіктің көсіліп қанат жаюына мол пайдасын тигізбек деп есептейді сарапшылар. Қазақстанның дүниежүзілік сауда ұйымына кіруі алдымен елдегі барлық реформаларды табысты жүзеге асыруға зор септігін тигізеді. Оның үстіне мемлекет Еуразиялық экономикалық одақта мол әлеуетке ие. Бұл тұрғыдан алғанда жекеменшік секторды дамыту, өнімділікті арттыру және экономиканы әртараптандыру ісінде үлкен нәтижелерге қол жетеді. Біз екі жақты байланыстардың нығая түсуін тағатсыз күтеміз. Былтырғы қорытынды бойынша АқШ пен Қазақстан арасындағы сауда саттық көлемі 2 миллиард долларды құрайды. Ендігәрі бұл көрсеткішті еселей түсуге үміт басым деп есептейді америкалықтар. Жиында сондай-ақ Еуразиялық экономикалық одақ, елбасының 100 нақты қадам реформалық бастамаларына қатысты тақырыптарда жан-жақты талқыға түсті. Жігер Сәрсен, Ренат Садыров, 24 кейзет, Вашингтон. Жаһан жаңалықтарымен жалғастырсақ, Қытайда қор нарығы тағы да құлдырай түсті. Шанхай биржасындағы индекс таңертең 4.3%-ға төмендеді. Ал Гонконгтық қаржы институтындағы көрсеткіштер 0.5%-ға, жапондық Никей 1.1%-ға азайды. Қор нарығындағы жағдайды тұрақтандыру үшін Қытайдың орталық банкі осы салаға 50 миллиард юань құятынын жеткізді. Ал кешегі сауда саттықтың соңында акциялар жаппай сатылып, соңғы 8 жылда рекордтық қолдырау болды. Инвесторлар үкіметтің бұл жағдайды реттейтініне сенім артып отыр. Меніңше олар ертеңгі күні бұдан опық жейді. Себебі билік индекс көрсеткіштерінің өсуіне емес, өтемпаздықты арттырып, экономиканы тұрақтандыру жолында шаралар қабылдап жатыр. Француз шаруалары тығырыққа тірелді. Ауыл шаруашылығы саласындағы дағдарыс әлемдік деңгейге жетті. Амалы құрыған фермерлер үлкен шаһарларға шығатын басты жолдарды жауып жатыр. Бұл жолы олар Францияны Германия, Испания елдерімен байланыстыратын күре жолдарға тосқауыл болып, жеміс жидек толы жүк көліктерді елге жіберер емес. Елдің күре тамыры саналатын тас жолдарды жауып бас көтеріп жатқан шаруалардың наразылықтары Францияның әр түкпірінде жүріп жатыр. Алдымен елдің солтүстік батысындағы туристер қатынайтын Мон-Сен-Мишель мен кейін Руан мен Брест, соңынан наразы топ оңтүстік шығысқа бет алды. Онда елдегі екінші ірі қаласы Лион автожолына тосқауыл қойылды.
Біз наразылық шарамызды тоқтатуды жоспарлап отырмыз. Әрине, біздің мұндай әрекетімізден туған туыстарына демалуға бара жатқан қарапайым тұрғындар жапа шегіп жатыр. Біз олардың демалысының шырқын бұзу үшін бас көтеріп жатқан жоқпыз. Біздің мақсатымыз басқа, олар шаруалардың жанайқайын естіп жатқанын сезіп отырмыз. Бұл мәлімдемеден соң мәселе оң шешімін тапқан жоқ. Кезек Германия шекарасына дейін жетті. Эльзасталь шаруашылық өндірушілері бірден 6 жол мен 5 көпірге трактор қойып жолды жауып тастаған. Фермерлердің айтуынша, бәсекелестік ережелер сақталмаған. Өйткені немістер Шығыс Еуропадан нәпақа табу үшін келетіндердің арзан еңбек күшін пайдаланып отыр. Оған қоса шаруалар мемлекет тарапынан тиісті қолдау көрсетілмейді деп дабыл қағуда. Осыған құлақ асқан үкімет өткен аптада шаруалардың салықтар бойынша қарыздарын азайту мақсатымен 600 миллион евро бөлген болатын. Көрсетілетін көмек 6 бөлімнен тұрады. Біз шаруалардың талаптарын естіп біліп отырмыз, бірақ биліктегілер берген уәдеде тұрды. Мәселен, сатып алу бағасын көтеруді талқылап жатырмыз. Екіншіден, салықты азайту мәселесі де қарастырылып жатыр. Елдегі қиындықтарға қарамастан, Франция ауыл шаруашылық салада Европада көш бастап тұр. Өйткені жері көп және ірі шаруашылықтар бар. Дегенмен Германия арзан еңбек күшін пайдалануының арқасында тауарларды экспортқа шығару бойынша француздарды басып озды. Оған қоса осыдан бір жыл бұрын ресейліктер Европадан келетін азық-түлікті ішкі нарыққа жібермей қойған болатын. Соның салдарынан француздар өнімді қайда сатарын білмей дал болуда. Әзірге елдегі наразылық шараларының қашан аяқталары белгісіз, ал ет, сүт, жеміс-жидек пен көкөніс тиелген ондаған неміс жүк көлігі Франциямен шекарада тұр. Олардың әр сағаты 1000 евро шығын келтіруде. Әсел Ауданбаева, Шолпан Найманбаева, Елена Минкевич, Франция, Германия. Серік Ахметовтың ісіне қатысы бар. Бірқатар күдіктілер тағылған айыпты мойындаудан бас тартып отыр. Бұл жайында олардың қорғаушылары мәлімдеді. Бұрынғы премьер-министрдің қорғаушылары да қылмыстық істі тоқтату туралы судьяға өтініш хат жолдады. Поэтому я прошу вас в этой части уголовное преследование прекратить. Хорошо. Подсудимый Ахметов, поддерживаю. Вы согласны? Другие защитники. Ал Қарағанды облысының бұрынғы әкімі Бауыржан Әбдішев үй қамаққа сұранып отыр. Он ай бойы тергеу изоляторында болған экшенеунік сот мәжілісіне арнайы көлікпен жеткізілді. Оның бұрынғы орынбасары және Сарыарқа әлеуметтік кәсіпкерлер корпорациясының бұрынғы басшысы тағылған айыптың негізсіз екенін айтады. Қорғаушылар қылмыстық істі тоқтату жайлы өтініш хатты судьяға тапсырды. Соттың шешімі жақын арада белгілі болады. Тышқан кезіп жүрген сауда орталығына 240 мың теңге көлемінде айыппұл салынды. Ғаламтор беттерінде өрік кеміріп отырған зиянкестің суреті жарияланғаннан кейін қалалық тұтынушылар құқығын қорғау департаментінің мамандары супермаркетке жойқын тексеріс жүргізді. Осылайша сауда орталығының санитарлық тазалығы сын көтермейтіндігі анықталды. Ал басы дауға қалған кешен басшылығы келісім бойынша тазалық жұмыстарын жүргізетін компанияны айыптап отыр. Олар міндетін дұрыс орындамаған дейді. Дегенмен аталмыш сауда орталығында мұндай жағдай алғаш болып отырған жоқ. Бұған дейін дүкенде азық-түлік сөрелерін шағалап, шымшық ұшып жүрген кездер болған. Ол кезде кешен басшылығына 120 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынған. После нашей проверки подготовлено. Біздің тексерістен кейін санитарлық эпидемиологиялық қорытынды жасалып, хаттама толтырылды. Қазіргі уақытта барлық құжаттар сауда орталығының әкімшілігіне қол қою үшін жолданды. Содан кейін 120 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл төленуі тиіс. Оңтүстік Кореяда түйе тұмауы қаупі сейілді. Бұл туралы елдің премьер-министрі мәлімдеді. Себебі 23 күн бойы қауіпті дертті бірде бір адам жұқтырмаған. Кеше ғана осы ауруға шалдықты деген күдікпен карантинге жабылған ең соңғы адам қатаң бақылаудан шығарылды. Жалпы елде 16700 адам ақ халаттылардың қадағалауында болғанын айта кетейік. Мамырдың 20-сынан бастап дүйім жұрттың сәре құтын қашырған мэрске 186 адам шалдыққан. Қауіпті дерттен олардың 36 қайтыс болды. Бұл індет Оңтүстік Кореяны экономикалық тұрғыдан да көп шығынға батырды. Шетелдік туристердің қатары да 40% азайған. Халли 병원이
Індеттен келер қауіп жоқ. Ел тұрғындары енді ештеңеден қауіптенбей, баяғыша өмір сүре алады. Мектептерде өз жұмысын қайта бастады. Ливан астанасының тұрғындары үкіметтің әрекетсіздігіне наразы. Ел билігі қаланы басып кеткен қоқысты шығара алмай, шарасыз күй кешуде. Бейрут қазір елдің астанасы емес, үлкен қоқыс алаңын еске түсіргенде. Қоқыс қала туралы Ернат Қашқынов әңгімелейді. Жергілікті халықтың қауқарсыз үкіметке өкпесі қара қазандай. Бейрут билігінің қала ішінде шашылған қоқысты шығаруға шамасы жетпей отыр. Тұрғындардың шыдамы шегіне жеткен. Мына көрініс жағанды ұстатады. Қайда қарасанда қоқым соқымға толып тұр. Қоқыс таудай болып үйіліп қалған. Мұны ливандық жанашылдық деп қоқыс таулар деп айтуға болады. Иісі былай тұрсын. Экология министрі бұл дағдарысқа елдегі саяси күрес кінәлі деп ақталады. Ал премьер-министр күнде отставкаға кетем деп елдің тұрмысын естен шығарып алғанға ұқсайды. Бейрут тұрғындары болса биліктен шұғыл шара қабылдауды талап етуде. Олар мына жағдайды реттеу керек. Әйтпесе жұқпалы аурулар таралуы мүмкін. Бізде онсызда ауру аз ба? Демалуға келген туристер қоқыстан жиіркеніп, бұнда келгендеріне өкініп жүр. Солардың бірі Мысырдан келген Мухаммед. Бұл ел өте әдемі, бірақ қоқысқа қатысты мына дағдарыс өте жаман болып тұра. Мұнда қайтып оралғың келмейді. Сарапшылардың айтуынша, Ливанның қазіргі үкіметі өте әлсіз. Елдегі жағдай көршілес Сириядағы соғыстан кейін мүлде нашарлап кеткен. Президент тағы бір жылдан бері бос тұр. Ал 6 жыл бұрын сайланған парламент өкілеттігін 2017 жылға дейін ұзартқан. Мұндай саяси қадамға елдегі тұрақсыздық себеп. Ернат Қашқынов, 24 кезет. Әлгері әзет көшелі құрмет орнаған әулеттер бүгінгі қоғамда әр қырынан көп келгі. Қызылорда облысы Жалаға шауданы Мақпал көл ауылының күрішілер әулеті Нұрманбетовтер мерелі отбасы ұлттық байқауының аймақтық іріктеу кезеңде топ жарған. Шомарт жерді едірген егінші отбасының діңгегі Бақытбек Ақсақал көп жыл механизатор болып, ақ күріштен тау тұрғызған. Кәнігі дихан дақылы шайқалтып, қамбат ұлтырудың әдісін өскелен ұрпаққа үйретуден жалыққан емес. Жасым 70-ге келсем, механизмге қарай көп бұрылам, көп жұмыс жасайып, механизмнің тілін білем. Мынау қазіргі жастарға наставник дейді ғой, соны үйретіп, осыны қабылдап алып, білмеген жерін үйретіп, сонда осы бірге араласып жүрем, қадағалап жүрем, жас механизаторларға, комбайнерлерге үйретіп жүрем. Жалпы айтқанда биылғы егін жинауға, егін науқанына осы күні 90% дайын десе де болады. Бақытбек Нұрманбетов егістікке ерте араласты. Қажырлы қызметінің арқасында еселі өнімге қол жеткізген механизатор 23 жасында еңбегі ерен тұлғалардың аты жазылған Қазақстанның алтын кітабына есімі тіркелді. Трактор бригадирі болдым. Механик болдым бөлімшеде. Сөйтіп сол жақсы жұмыстар атқардым. Осы күрішке жермасынан кейін. Жермаларында, иә. Мына күні бәрін жазып қойған, қай уақытта су алды. Кәнігі күрішіні қазірде тек егіс басынан табасың. Ізін жалғар ұлдарында шаруашылыққа жастайынан баулып, отбасының барлық мүшесі шаруаға бейім. Алқапты лазерлік құрылғы арқылы 100% теп-тегіз етіп, дән себу әдісін аймақ бойынша алғаш қолданғанда осы Нұрманбетовтер болатын. Бір жыл бұрын осы озат бригадир деген атақ алып, 55 центнерден күріш алдық. Биыл да сол 60-65 сен өнім алсақ па деп, сөйтіп жонда межеге қол жеткіземіз ба деп тұрық. Екі үш жыл болды. Мына мал шаруашылығында қолға алып жатырмыз. Атадан балаға, баладан ұрпаққа қалатын. Біз әкемізден үйренген тәрбиені өзіміздің баламызға үйретіп көрсетіп кеткіміз келеді. Туған жерімізді осы өсіп өркендеуіне, гүлденуіне атсалысу бар мақсатымыз. Әке көрген оқ жонар демекші, ата кәсіпті жалғастырған Бақытбек Ақсақалдың ұлдары төртілік баптауытта жетік меңгерген. Егінмен қатар асыл тұқымды жылқы сиыр санын артыру жолында тірлік етуде. Мұны Ағытаудың бар жабдығы алты құрсақ көтерген отанасы Үмітайдың қолынан шыққан дүние. Он саусағынан балтамған ісмер тұз киіз басып, сырмақ тігуді келіндері мен қыздарына үйретіп әлек.
Өйткені әулеттің сәулеті мен дәулетін асыратын тек қана осы табанды еңбек екенін өмір көрсеткен. Қамбар Бекенов, Әлхайдар Тұрлыханов, Руслан Айтманбетов, 24 кезет Қызылорда облысы. Әзірге айтарымыз осы, келесі сағатта қайта жолыққанша.